Жамбыл Жабаев, «Халықтың сәлемі». Домбырасын серік қып, өткізді Жамбыл ғасырды. Өлеңді төгіп өрнектеп, асулардан асырды. Қара терге малынып, еңбегі кетіп далаға. Тойса тойып тамағы, тоймағанда аш жүрді. Қалың халық көтерген өмірдің ауыр зіл жылдан жылға тасыды. Жаңғыртып мен даланы, әнді шырқап көлбедім. Өлеңнен ойып оюды, сөзді мініп желдедім. Сонда менің көргенім құнарсыз дала, қаралы ел. Күнерінген, зарланған, қанын сорған жыланның ғасырлар арала алмаған. Көш берсем алысқа, көпті көрдім дегенім, көп зарыққан ел екен, шексіз дала дегенім, ұлтарақты жер екен, ерлерді көрдім дегенім, ер емес екен, хем екен, хандарды көрдім дегенім, халыққа қонған шер екен.